Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін Гүлшат елді мекенінде ланкестік әрекет жасамақ болған 8 содырға қатысты соттың алдын ала тыңдалымы өтті. Толығырақ сәлден кейін. Сәуір айында ашылған асыранды ата-ана мектебі нәтижелі жұмыс жасауда. Осы орталықтың көмегі арқылы 15 бала жаңа отбасы тауып үлгерді. Қаламызда кезекті рет Қазақстан Республикасының ұлттық ұландары арасында көңілділер мен тапқырлар клубының ойындары өткізілді. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қарағанды облысындағы Гүлшат елді мекенінде өзін-өзі жаруға дейін барып, лаң салған содырлардың тең жартысы кінәлерін мойындады. Ал 4 адам мемлекеттік айыптаушылармен келісім жасап, жазаларын жеңілдетуді сұрап отыр. Бүгін террорлық акт ұйымдастырды деп айыпталған 8 адамға қатысты басты отырыстардың алдын ала тыңдалымы өтті. Сағат 11-ге белгіленген сот отырысы 3 сағаттан кейін әрең басталды. Өйткен ланкестік шабуыл жасамақшы болды деп айыпталып отырған күдіктілердің бірі сот залына кеш жеткізіліпті. Тілшілерге өздерін түсіруге тыйым салған содырлардың барлығына ланкестік топ құрып, заңсыз қару жарақ сақтады деген айыптар тағылып отыр. Сот материалдарына сай тіпті күдіктілер Приозерск қаласындағы Ресей әскери бөліміне ланкестік шабуыл дайындаған екен. Бірақ 8 жігіт өз кінәлерін жарым жартылай ғана мойындапты. Ал 4 адам мемлекеттік айыптаушылармен бірге жұмыс жасауға келісімдерін беріп, жасаған қылмыстары үшін өкінетіндерін білдірді. Ерлан Үсенов жасаған қылмысын мойнына алды. Ол былай боларын білмеді. Қайда тәртіп сақшыларына дер кезінде ланкестік топты құрықтап, террористерді уақытылы тоқтатқаны үшін риза. Енді судьялар осыны негізге алады деген сенімдеміз. 8 айыпталушының бірі Ерлан Үсенов абақтыға жұмыс орнынан жеткізіліпті. Үш баланың әкесі осыдан жарты жыл бұрын өзін-өзі жарып мерт болған азаматпен бірге балық аулаумен айналысқан. Ланкестік топ жетекшісі деп айыпталып отырған 36 жастағы Ерланға тағы 3 ауыр бап тағылуда. Бірақ жұбайы кінәсін өзі мойындаса да сенгісі жоқ. Ораза айында болды. 26-сы июнь ба? Июнь 26-сы болды. Иә, сол күнде мен ол күнде үйде болған жоқ, мен Қарағандыға жол жүріп кеткем. Ал мен күйеуім балықта болған. Сол жақтан ұстап алып кеткен. Жаңағы при задержании оның қабырғасын сындырған, мұрнын сындырған. Мемлекеттік айыптаушылар тыңдалымда адамдардың қауіпсіздігі үшін басты сот отырыстарын жабық күйде өткізуді сұрады. Судья Қайрат Қасымов өтінішті толығымен құптады. Енді 2 аптадан кейін басталатын сот процестеріне тек тілшілер ғана емес, күдіктілердің жақындарына дейін кіруге рұқсат жоқ. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың 2.90 есебі бойынша Қарағанды облысында орташа жалақы көлемі 11.7%-ға өскен. Сонымен қатар аймағымызда 10207 жаңа жұмыс орны құрылды. Облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков аймақ бойынша әлеуметтік экономикалық орта біршама тұрақталғандығын облыс әкімдігінде өткен жиын барысында айтып өтті. Ағымдағы жылдың ішінде аймақ бойынша әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіш қарқыны біршама артқан. Ол әсіресе өнеркәсіп өнімдері мен ауыл шаруашылық және көлік сферасында айқын байқалады. Жарты жылдық есеп бойынша аймақтық жалпы өнім көрсеткіші 1.595 миллиард теңгені құрайды. Өнеркәсіп санының артуы 2.2%-ға өскен, яғни Қарағанды облысы республика бойынша бірінші орында тұрғандығын қаржы және экономика басқармасының жетекшісі Ольга Чернявская өз есебінде мәлімдеді. Өңдеу өнеркәсібінде машина жасау көлемі 81%-ға, қара металлургия 9.6%-ға, түсті металлургия 2.6%-ға, фармацевтика 12%-ға өсті. Жалпы прокат өнімін өндіру 18.6%-ға өсіп, таразыланған мыс 1%-ға, таразыланған алтын 48%-ға біршама өсті. Облысымыз бойынша өнім көрсеткішімен қоса азық-түлік бағасы да барынша артқан. Мәселен, өткен жылмен салыстырғанда тауарлардың бағасы 4.7%-ға өсті. Қарағанды аймағы республика бойынша инфляция деңгейінен 4-ші орынды иеленді. Сонымен қатар жұмыссыздық саны да ұлғайған. Бүгінде ол 5.1%-ді қамтиды. Бұл кемшілікті облыс басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков ескеріп, аймақ басшыларына ескерту айтты. Скажем, дружат с аналитикой, то там внутри
Аталмыш шараларды орындау барысын маған апта сайын мәлімдендер. Басқа аймақтағылар бұл шараларды дәл біздегідей жағдайда орындап жатса, біз қалып отыратын боламыз. Бұл ешқайда жарамайды. Бүгіннен бастап қолға алатын болыңдар. Мәжіліс соңында облыс басшысы айқын тапсырмалар берді. Солардың бірі Қарағанды облысы бойынша 100 нақты қадам ұлттық жоспарын орындауды жалғастырып, жоспарланған шаралардың ішінде жұмыспен қамту мен жұмыс орындарын құруға ерекше көңіл бөлуді тапсырды. Айнұр Бекжанқызы, Олжас Ғаббасов, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. 15 жетім бала асыранды ата-ана мектебінің арқасында өздеріне отбасы тапты. Орталық сәуір айынан бастап жұмыс істеп келеді. Аталмыш мекемеде баласы жоқ отбасылар психологиялық және заң жағынан көмек ала алады. Бір ерекшелігі, мұндай мекемелер Қазақстанның әр аймағында қызмет жасайды екен. Ризагүл Жағыппарова асыранды ата-аналар мектебіне Шығыс Қазақстан облысынан келді. Отбасының балалы бола алмай жүргеніне 20 жылдың жүзі болыпты. Ерлі зайыптылар бір жылдан бері баланы ғаламтор арқылы таңдағандарын айтады. Енді қарашаның бірінде Саран қаласындағы жетімдер үйінің қос бүлдіршініне заңды түрде ата-ана атанбақ. Со жақта осы аналар үйінің қоры ашылып, соған барып, сол арқылы Қарағанды жақтан балаларым тауып алдым. Енді амандық болса, Алла бұйырса, бір күні осы екі баламды құшағыма аламын. Асырап алу орталығы барлығына көмек қолын созуға, тек тиісті құжат жинаса ғана болғаны, сонымен бірге қамқоршылық бөліміне арыз жазу қажет. Өйткені шешімді дәл осы мекеме қабылдайды екен. Соғындықтан психологиялық жаңағы тұрғыда қолдау жасаймыз. Бірінші ақпараттық жаңа кеңес береміз, екінші психологиялық, ол индивидуалды дара түрінде немесе жаңағы мектеп өтеді. Айына екі рет жаңағы бала асырап алушы ата-аналардың мектебі дейді арналған. Баланы асырап алу үшін арызбен бірге жеке құжат, отбасы жағдайының және денсаулығы анықтамасы, мекен жайы анықтамасы қажет. Сондай ақ баланы асырап алуға жақындарының келісімі де керек. Орталықтың мамандары жетімдер үйінен бүлдіршінді алуға жалғыз басты аналардың да құқылы екенін айтады. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырайық. Шаһарымызда ерікті қоғам қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен аутизмді жеңеміз атты конференция өткізілді. Бұл отырысқа әртүрлі кезеңде аутизмге шалдыққан балалармен 10 жылдан бері жұмыс жасайтын мамандар қатысты. Жоба аясында дертке шалдыққан балалардың ата-аналар бірлестігінің жеткен жетістіктері мен болашағы жайлы әңгіме қозғалды. Бүгінгі таңда аутист балалардың ата-аналарының ассоциациялары тек Алматы мен Қарағанды қалаларында ғана бар. Аутизмді жеңеміз жобасы Самұрық қазына қорының қолдауымен жүзеге асырылуда. Қаламыздағы аутист балалардың ата-аналарына арналған ассоциациясына Эфес Қазақстан акционерлік қоғамы қолдау көрсетуде. Основная мысль проекта «Аутизм победит» заключается. Аутист балалардың ең басты қамқоршысы әрине ата-анасы, бірақ мамандар да бар. Ата-аналарға көмек көрсетіп, жұмыс жасауды үйретеді. Бұл жобада біз аутист балалардың еш қорқудың қажеті жоқ екенін түсіндіреміз. Олармен жұмыс жасай, уақыт өте, кәдімгі балаларда ешқандай айырмашылығы жоқ екендігін түсіндірмекпіз. Статистикалық мәліметтер бойынша аутизмге ұшырап туылған балалар саны айрықша көбейген. Мамандардың айтуы бойынша дертке шалдыққан балалардың ата-аналар не істеу керек екендігін білмейді, көп жағдайда балалар үйіне өткізіп жатады. Ал бұндай балалар өте ерекше болып келерді. Олардың күтімі де дамуы да басқа балаларға қарағанда өзгеше. Бұл балалардың ең басты қиыншылығы ол қарым-қатынас орнату. Олар тұйық болып келеді. Сол себепті де бұл салада жұмыс жасайтын мамандар көп болса екен дейді. Осы Қарағандыға келгеннен кейін өзіміздің ассоциациямызды аштық. Осы ассоциацияны ашқан алдында біз үйде ата-аналар өзіміз жиналып, балаларымызбен жаттығулар жасап, осы Мәскеуден келген мамандармен бірге сөйлесіп тұрып. Отырыста ата-аналарға балаларының күтімі жайлы өте көп ақпарат берілді. Олармен әртүрлі спорттық ойын түрлері өткізілді. Болашақта еліміздің 12 қаласында аутист балалардың ата-аналарына арналған ассоциациялар құрылмақ. Аяжан Ералық қызы, Арман Артаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда кезекті рет Қазақстан Республикасы ұлттық ұландары арасында КВН ойындары өткізілді. Тәуелсіздігіміздің 25 жылдығы қарсаңында арнайы ұйымдастырылған көңілділер мен тапқырлар сайысына сарбаздардан құралған 9 команда қатысты. Күзгі марафон тақырыбын арқау еткен іс-шара Нұр Отан партиясы филиалының ғимаратында өтті.
Әскери қызметтің беделін көтеру мақсатында ұйымдастырылған шараға Виктор Благоразумный алғаш рет қатысып отыр. Әскери қызметкердің командасы «Унесенный ветром» деп аталады. Қарағанды қаласының тұрғыны елордамыздың 66-36 әскери бөлім атынан шықпақшы. Аталмыш ойынға көп уақыт бойы дайындалған Виктор туған қаласы көрмендерінің назарын жаулап алуға келгендігін айтты. Живу в полной семье, как бы. Мен толық отбасына тәрбиелендім. Содан болар, үй ішінде жиі әзілдесетінбіз. Әзілдердің барлығы өмірден алынады ғой. Біздің көрсететін миниатюраларымыз да әскер өмірінен алынған. Республикамыздың орталық ұлттық ұланы жедел аумақтық әскери басқармасының мүшесі болып саналады. Бүгінде гвардия Қарағанды, Ақмола, солтүстік Қазақстан және Қостанай облыстарында қызметін жүзеге асырады. Әскери бөлімнің 50%-ға жуық қызметкерлері мен жергілікті басқару бөлімшелері Қарағанды облысы мен қаласында орналасқан. Көңілді тапқырлар клубының бұл 4-ші рет ұйымдастырып жатқан ойыны. Жылдан жылға қатысушылар саны да артуда. Сарбаздар әскери борыштарын өтеумен қоса аталмыш шараларға дайындалып та үлгереді, дейді Қазақстан Республикасының орталық өңірлік қолбасшылығы қолбасшысының орынбасары Сайверден Имиров. Вы видите, они очень активны. КВН ойыны барысында сарбаздар қызықты нөмірлер көрсетумен қатар әскери қызметті насихаттап жатыр. Әскери қызмет барысында басынан кешкен қызықты оқиғаларды сахнада барынша көрсетуде. Сарбаздарымыз жарысқа демалыс күндері дайындалады. Өздеріңіз көріп отырғандай, өнерлі жігіттер бізде өте көп. КВН ойыны барысында сапалы нөмірлер көрсетіліп, қызықты әзілдер айтылды. Шара соңында жеңімпаз командаға Қазақстан Республикасының орталық ұлттық гвардиясының кубогы табысталып, жүлдегерлерге грамота берілді. Айнұр Бекжанқызы, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласындағы нөмірі 91-ші жалпы білім беретін мектепте еліміздің болашақ сарбаздарын дайындамақ мақсатта мектеп оқушыларын кадет құрамына қабылдау рәсімі өткізілді. Аталмыш іс-шара аясында мерекелік кеш ұйымдастырылды. Кешті ұйымдастыруға оқушылардың ата-аналары да атсалысқан. Нөмірі 91-ші мектепте 2011 жылы тәжірибелік түрде кадеттік сыныптары ашылған болатын. Міне сол күннен бері бүгінге дейін кадеттік сыныптардың болашағы белгісіз болып келді. Бірақ биылғы жылдан бастап белгіленген эксперименттік мерзімі аяқталып, толыққанды кадеттік сыныптары құрылды. Қаламызда мұндай мектептер саны 5-еу. 5 жыл ішінде ерекше оқыту үлгісі бойынша білім алған балалардың жетістіктері де жетерлік. Жас сарбаздар облыстық деңгейде 107 жүлделі орынға ие болған. Жас полиция қатарына қосылу салтанатына келген қонақтар ішінде әскери бөлімдердің командирлері де болды. Бүгін шарамыз ол кадет сыныбының ант қабылдау рәсімі. Бұл рәсім әр жылда, әр 6-шы сыныпта болып тұрады. Негізі эксперимент 2010 жылдан басталды. Эксперимент бүгінгі күнде аяқталды биылғы жылы. Биылғы жылдан бастап қалалық деңгейде өтіп жатыр. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. 29 қазанда Тараз қаласында ел чемпионатының 32-ші туры өтті. Қарағандылық Шахтер командасы осы жылғы маусымдағы соңғы кездесулерін Тараз командасымен өткізіп, жеңіліс тапты. Ойынның қорытындысы 2-1, алаң иелерінің пайдасынан шешілді. Ойын басталғаннан бастап екі команда да тек қорғаныста ойнады. Бірінші бөлімінде есеп ашылған жоқ. Ойынның 53-ші минутында тараздықтар қарымта шабуыл ұйымдастырып, есеп ашты. Кеншілер командасының ойыншысы Десли Убинг ойынның 73-ші минутында есепті 1-1 жеткізді. Араға 4 минут салып, Тараз командасының қорғаушысы Киров сүйір бұрыштан соққы жасап, Игорь Шацкий соққыға тойтарыс бере алмай, өкінішке орай доп Шахтер командасының қақпасынан табылды. Есеп 2-1. Ойын төрешісінің сықырығы сықырылды. Осы кездесу аяқталды. Кездесу тараздықтардың пайдасына шешілді. Осы жеңілістен кейін Шахтер командасы турнирлік кестеде 36 ұпаймен 9-ші орында кезекті ел біріншілігін аяқтады. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық хоккейшілер кезекті кездесулерін жеңіспен аяқтады. Қарағанды арена мұз айдынында Сарыарқа командасы жоғарғы хоккей лигасының кезекті ойынын өткізді. Челмет командасымен өткізген кездесуде 3-0 есебімен жерлестеріміз жеңіске жетті. Сарыарқа командасы ойынның алғашқы минуттарынан-ақ ойын дізгінін өз қолдарына алатын. Бірақ Челмет командасымен өткізген кездесуде қарағандылықтарға есеп ашу жағы қиындау болды. Челмет командасының ойыншылары қорғаныста жақсы ойнады. Кездесудің бірінші кезеңінде екі команда да есеп ашпады.
Кездесудің екінші кезеңінде кеншілер командасының ойыншысы Данил Ердаков есеп ашты. Араға бірер минут салып, екінші голдың авторы Данил Файзулин атанды. Осылайша ойынның екінші кезеңі 2-0 есебімен аяқталды. Соңғы шешуші кезеңде Челмет командасының ойыншылары есепті теңестіру үшін тырысып бақты, бірақ еш нәтиже шығара алмады. Соңғы жеңісті голды Сарыарқа ойыншысы Иван Исаев соқты. Сарыарқа өз айдынында 3-0 есебімен айқын жеңіске жетті. Не получалась игра, не выход из зоны. Осы ойын біз үшін ауыр болды. Қарсылас команда жақсы ойын көрсетті. Бізге екі кезеңде де соққы жасауға мүмкіндік берген жоқ. Ал үшінші кезеңде біз барымызды салып ойнадық, сонда да қарсыластарымыз мықтырақ болды. Қарағандылық команданың жаттықтырушысы осы жеңіс үшін ойыншылар мен жанкүйерлерге рахмет айтты. Айдын иелерін бүгінгі жеңістерімен құттықтаймын. Өз айдынымыздағы соңғы ойынды жеңіспен аяқтағанымызға өте қуаныштымын. Осы кездесуде команда ойыншылары жақсы ойын өрнегін көрсетті, және мен оларға алғысымды айтамын. Әсіресе бірде бір шайба өткізбеген қақпашымыз Денис Перетягинге алғысым шексіз. Сарыарқа командасы келесі ойынын 3 қарашада Пенза қаласында жергілікті Дизель клубына қарсы өткізетін болады. Айдар Дәуренұлы, Арман Нартай, 1 қараған телеарнасы. Аптаның алғашқы күніне келіп түскен айшықты ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.